Сәлематсыңдар ма, құрметті оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы амортизаторлар мен доңғалақтар. Сабағымыздың мақсаты оқушыларға амортизаторлар мен доңғалақтар туралы мәліметтерді беріп, білімді қалыптастыру. Жалпы айтатын болсақ, бірінші амортизаторға тоқталайық. Суретке назар аударатын болсаңдар, яғни амортизаторлар ол біздегі шанақты және де жүріс бөлігін екеуін тегіс емес жолдарда жүрген уақыттағы әрекеттесуін жеңілдету мақсатында қолданылады. Келесі суретке назар аударсаңдар, яғни амортизатор бізде гидравликалық және де телескопиялық болып бөлінеді. Сонымен қатар олар бізде маймен және де газбен орындалатын амортизаторлар бар. Егер де мына келесі суретке назар аударсаңдар, онда бізде амортизатордың ішкі құрылысы көрсетілген. Ол дегеніміз, ондағы бізде ұзын шток, яғни поршын орналасқан, сонымен қатар клапан. Яғни осы арқылы жаңағы құйылған майды майлану арқылы соны итеру мақсатына қысыммен бұл амортизаторлардың жеңіл жұмыс істеуіне әрекет етеді. Келесі доңғалақтар. Сонымен қатар дискілер, сондағы суретке назар аударатын болсаңдар, бізде үш түрлі диск көрсетіліп тұр. Ондағы бірінші түрі бізде штампталған диск, екінші ол құйылған диск, және де үшінші ол жеңіл диск болып саналады. Штампталған диск ол бізде өте арзан болып келеді, ал құйылған диск ол кішкене арзандау, ал жаңағы айтқанда жеңіл диск соңғы, кованый жазылып тұр орысша, яғни ол бізде өте қымбат диск болып саналады. Жалпы айтатын болсақ, бұл дискілер, егер де бірінші дискіге назар аударсаңдар, ол бізде штампталған диск қандай да бір жолдарда жүретін болса, ол бізде майысып кетуі мүмкін, ал құйылған диск ол бізде трещина беруі мүмкін, яғни қандай да бір жырақтар саналулар келуі мүмкін, ал мынау үшінші диск ол бізде керісінше ол бірнеше әрекеттерге қалай айтсам, бірнеше жермен әрекеттесуінің нәтижесінде ол өзінде артықшылықтары мен кемшіліктері де болады. Келесі жалпы дөңгелекке назар аударайық, яғни шина, ол қандай бөлшектерден, қандай құрылысына назар аударайық. Бірінші, ол бірнеше сымдардан орындалған, сонымен қатар соның сырты резинкемен жабылған. Ол бізде борт деп аталады. Ал одан кейінгі, ол бізде сыртынан киілетін резинкесі, ол корд деп аталады. Ал келесі сыртында киіліп тұрған, яғни арнайы бірнеше жаңа резинкелермен, маталар үзіктермен жабылған, ол бізде бірнеше қабатпен жабылып келеді, жаңа корд. Сол арқылы біздегі шина құралады. Жанындағы жабылуы ол бізде боковина деп аталады орысша, яғни жанындағы жабылатыны. Одан кейін бізде сыртында, яғни кордтың сыртына киіледі, жабылатын қабаты, ол бізде протектор деп аталады. Протекторлардың орналасуына байланысты олар бізде диагоналды және радиалды болып бөлінеді. Олар біздегі диагоналды дегеніміз ішіндегі, яғни жаңағы жіптер деп айттым ғой, үзінді жіптер, солардың диагональ ретінде орналасуына байланысты олар диагоналды болып саналады, ал радиалды деген олар бір-біріне параллель орналасуына байланысты радиалды болып саналады. Яғни бұл біздегі шинаның және дөңгелектің жіктелімі бойынша. Келесіде біздегі дискілердің орналасуына және де ұзындықта биіктіктеріне байланысты шиналар ол бізде қарапайым, яғни болып келеді, және де төмен профильді болып келеді. Келесіде біздегі дөңгелектердің мынандай жазуларына назар аударатын болсаңдар, ол біздегі дөңгелектің дайын болған күні, яғни дата изготовления көрсетіледі. Одан кейін мына жерде көрсетіліп тұрған 185 деген көрсетіліп тұрған, ол біздегі біздің жаңағы шинамыздың, яғни дөңгелегіміздің ені болып келеді. Сондай көрсетіледі. Тағы да протекторлардың орналасуына байланысты симметриялы және де асимметриялы болып бөлінеді. Жалпы айтатын болсақ, осындай дөңгелектер жазғы және де барлық уақыттарға арналған, яғни все сезонны және де қыстық болып бөлінеді. Сонымен қатар дөңгелектердің қарапайым орналасуына байланысты және де кең профильді болып орналасуына тағы да бөлінеді. Яғни бұл ені бойынша. Жалпы айтатын болсақ, сонымен қатар камералы дөңгелектер болады және де камерасыз дөңгелектер болады. Сонымен қатар біздегі айтамыз ғой, қазір шипа дегеніміз, яғни протекторларға арнайы киілетін осындай ол
осындай жұқа темірлер, яғни ол бізде жолдың тайғақтығына байланысты қолданылады қысқы мезгілдерде. Ал сонымен қатар ондай болмайтын уақыттарда, яғни ол бізде асфальттарда орналасуына байланысты. Жалпы айтатын болсақ, біздің дөңгелектер бойынша аздаған мәліметтерді бердім амортизаторлар жөнінде. Сұрақтарым болса қоямыз. Сабақ аяқталды. Сау болыңдар.